Өңіріміздегі спорт саласында мұтымен туындап отырған бірқатар мәселелер қала әкімі Еркебұлан Баяхметовтің төрағалығымен өткен кеңесте қаралды. Арнайы жиынға қалалық мекемелердің басшылары өңірдегі спорттың дамуына үлестерін қосып жүрген дене шынықтыру және спорт қызметкерлері қатысты. Күн тәртібінде спорт саласының бүгінгі жай-күйі, болашағы, атқарылар істердің жоспары және орта білім беру мектептерінде салауатты өмір салтын ұстануда бірқатар мәселелердің туындауы төңірегінде өрбіді. Мәселен, мектептерде спорттың ойын түрлері бойынша қосымша секциялардың жұмысын жандандыру қажеттігі алға тартылды. Білім және ғылым министрлігінің деректеріне жүгінсек, оқушылардың кем дегенде 60%-дан астамы денсаулығы бұзылған, ал жоғары сынып оқушыларының 14%-ы ғана дені сау деп саналса, 40%-дан жоғары әскерге шақырылушы жастардың қатары қойылған талаптарға сәйкес келмейтін көрінеді. Жиын жалғасында спорт саласының мамандары білім беру мекемелерінің спорт залдарында материалдық-техникалық базаның жетіспеушілігі, тиісті біліктілігі бар жаттықтырушылармен қамтамасыз ету және қазіргі таңда өзекті болып отырған спорттық инфрақұрылымның жеткіліксіздігі сынды сауалдарын тікелей қала басшысына жолдады. Мәселе спорттың ойын түрлері үшін мамандандырылған дене шынықтыру сауықтыру кешенінің жоқтығында болса керек. Инфрақұрылымның негізгі өсуі тек жазықтық құрылыстар есебінен жүргізіледі. Мәселен, 2017 жылдан бастап қалада 15-тен астам спорт алаңы, аула спорт алаңдары, футбол және хоккей корттары, көше тренажерлік кешендері пайдалануға берілген. Қойылған сауалдардан соң шаһар әкімі аталмыш салаға қатысты жұмыстар жүргізілетін айта өтіп, салауатты өмір салтын жастар арасында кеңінен насихаттау қажеттігін еске салып қойды. Мұндағы негізгі идея жастарды салауаттылыққа ынталандыру, дене тәрбиесі мен спортпен айналысуға үгіттеу. Себебі елді күні ертең ілгері апаратын сауатты, білімді, денсау жастар. Десе де аталған бірқатар мәселелерге қарамастан, бүгінде өңіріміздің спортшылары спорттың барлық түрлерінен әлемдік додаларда сынға түсіп, алдыңғы қатарлардан байқалып жүр.